Қазір жеңілдеу біздің заманмен салыстырғанда. Сол кезде айтатын маған: не танысың болу керек, не бір 10 000 долларың болу керек деп 10 000 айтатын. доллар? Иә, солай айтатын, егер сен Ол қай түскің келсе жылдары деп. сонда? 2013, 2014, 2015. Қиын болды да түсу ол Яғни кездерде. парақорлық бәрібір Білмедім, болды деген мүмкін, сөз, болу иә? керек. Мен Коррупция. өзім, менен ешкім жеке сұраған жоқ. Алайда мен сол 5 жыл бойы түсе алмай жүрдім да, бесінші жылы қосымша грант кеп, онда да сол құдайдың бұйыртуымен түсіп кеттім да. Бір комиссияның шешімімен түскен жоқпын. Өз бетіңізбен, өз күшіңізбен. Иә, анау қазір целевой көп, институттың барлық целевой береді. Мен целевоймен де түскен Андай жоқпын. мақсатты грантты айтып отырсыз. Иә, ондаймен де түскен жоқпын. Прям әділ бәсекемен, сондай және қосымша грантпен түстім. Міне, Айсұлу сияқты ханымдардан үлгі алу керек, менің ойымша. 5 жыл бойы қатарынан құжат тапсырып, сол құжаттардың бәрін жинап, емтихан тапсырып, ақыры өз мақсатыңызға жетіп отырсыз.